Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков бірқатар кездесулер өткізді. Осы кезеңде барлық ұйым мен құрылымдар жыл бойы атқарылған жұмыстарды қорытындылап, жаңа жоспарлар мен міндеттерді айқындайды. Тәуелсіздік ұрпақтар атты қалалық форумда қоғамдық жұмыстардың бел ортасынан табылып жүрген белсенді жастар марапатталды. Ал оқушылар сарайында өткен жиында білім беру жүйесінің қалыптасуы туралы сөз болды. Түрлі саланың үздіктері, спортшылар, экологтар, жас кәсіпкерлер мен еріктілер барлығы да озық идеялар мен қаруланып, өңірдің дамы өркендеуіне лайықты үлесін қосып келеді. Қалалық форум басылар алдында жастар жасақтаған жобалардың көрмесі өтті. Олардың арасында ел намысын асқақтатып, халықаралық додаларда алтыннан алқа тағынған спорт сайыпқырандары, робототехникамен айналысып, IT-технологияның дамуына өз септігін тигізіп жүрген студенттер де бар. Біз жалпы робототехника айналып жүргенімізге 4 жыл болды осы колледж арасында. Осы жақында былтыр өткен олдскиз жарысында 2-ші орын алдық облыстық. Ал 1-ші орын алған біздің колледж студенттеріміз осы өткен аптада Көкшетау қаласына барып келді. Жалпы көптеген роботтық спорт роботтар жасаймыз. Үндістанның қаласында, Россияның Дубна қаласында барып келдік. Ол барлық жарыстар бойынша Қазақстаннан 12-ші орын алдық. Қазақстан бойынша 12-ші орын алдық. Және де Қазроботекс, Робулант жарыстарынан республикалық орындарды алып жүрміз. Жиында шаһардағы жастар саясатының жүзеге асырылуы, жастарға арналған мемлекеттік бағдарламалар, жаңа бастамаларды қолдауға бағытталған жұмыстар, жастарды жұмыспен қамту туралы жылдық есеп қорытындыланды. Сондай-ақ аталмыш басқосуда әр саланың көшбасшысына айналған өңір жастары сөз алып, ой толғамдарын ортаға салды. Бүгінгі күнде 20 маманымыз бар, орталығымызда 3 бөліміміз бар. Қаламызда және сонымен қатар біздің орталығымызда Орал жастары волонтерлік қозғалысы бар. 2021 жылы 500-ден астам жаңағы отбасыға азық-түлік себеттері жеткізілді. Сонымен қатар сол волонтерлардың көмегімен ардагерлер, ардақты қайырымды істер марафон жүргізілген болатын. Шаһарда 14 пен 29 жас аралығындағы жастар саны 55 мыңнан асады. 64 жастар қоғамдық бірлестігі тіркелсе, оның 15-і жүйелі жұмыс істеп тұр. Биыл қалалық жастар қоғамдық бірлестігімен 600-ден астам шара өткізілген. Форум барысында қала әкімі Абат Шыныбеков шаһардың өсіп-өркендеуі жолында қызмет атқарған жандарға алғыс хатын табыс етті. Мемлекеттік мамандықтарға сәйкес гранттар жылма-жыл бөлініп жатыр. Оған сәйкес білімін меңгерген азаматтарымыз тегін оқып жатыр. Одан кейін шетелде оқимын деген болса, ақылы оқима, мемлекеттің арқасында оқима, олында бағдарлама, болашақ бағдарламасы өзінің бүгінгі тиімділігін көрсетті. Келген жастарымызға оқып бітіріп келгеннен кейін ауылға барамын десе дипломмен ауылға жобасы, қалада қалам деп болса алғашқы жұмыс орны жобасы, болмаса жастар тәжірибесі жобасы 6 ай бойына. Міне осындай жобалар. Енді одан кейін әрине шағын несие аламын деп бастаймын десе, кәсібін бастаймын деп жатса, гранттар аталу гранттар беріп жатыр. Ал оқушылар сарайында қала басшысы білім саласының ардагерлерімен кездесті. Жиын барысында тәуелсіздік жылдарындағы білім беру жүйесінің қалыптасу туралы сөз болды. Бұл кісілердің өткізген еңбек жолы біздің Орал қаласының осы 30 жылдық тәуелсіздігіндегі шежіресі деп айтуымызға болады. Сондықтан қазіргі таңда бұл қазіргі мектеп басшыларына өз тарихын білу, осы жалпы қаладағы білім беру саласының даму ерекшелігін түсіну үшін осы көрген адамдардың бай тәжірибесімен танысып білу маңызды деп есептейміз. Қала әкімі ардагерлерге білім саласын дамытуға қосқан өлшеусіз үлестері үшін алғысын білдірді. Гүлсара Мұрат, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.